рахматуллахи баракату. Біз ары қарай кітапты оқып жалғастырамыз. Жамағатпен бірге болу мәселесі. Шейх рахималла сөзін жалғастырып былай деп айтады: وَنَرَى جَمَاعَةَ حَقًّا وَصَوَابًا وَالْفُرْقَةَ زَيْغًا وَعَذَابًا. Көреміз жамағатпен бірге болу ол дұрыс екендігін, және бөлінудің фұрқату не бөліну болатын болса, ол зайған ауытқу, азабан және азап деп білеміз. Ауытқуда мақсат адасушылық деп білеміз. أراد جماعة ما كان عليه الصحابة والتابعون وأهل الحل والعقد في كل عصر. Біз жамаатты мақсат дейді, ол сахабалар, табиғиндер және ахлу хилли уал ақди, яғни бір ауызбіршілік мәселесіне немесе халал харам мәселесіне немесе сенім мәселесінде бір болған адамдарда меңзеледі. Ләннаху ғибаратын ан ижма, өйткені бұл деген сөз ижма деген мағынаны білдіреді. Уақат қала нәбию алейхиссалам, пайғамбар саллаллаху айтады: ла тажтамил уммати аля долалати, менің үмметім ешқашан адасушылыққа жиналмайды. Ма рауаху муслимуна хасанан фахуа индаллахи хасан. Мұсылмандар не нәрсені дұрыс деп білсе, ол да Аллахтың алдында дұрыс. Арада би фурқада мақсат мухалафат al-ижма ва маттафақа алейхи ахлул хилли вал ақд. Ал енді фурқада мақсат мухалафат ижма қарсы шығу, ва маттафақа алейхи ахлул хилли вал ақд, яғни ақида және халал харам, яғни фиқ мамандарының бір ауыздан келіскен нәрсесі. Файда мухалафат ижма зайғын, өйткені көпшілікке қарсы шығу ол ауытқу. Әй мейл ан тариқ мустақим вал азаб, ол дейді тура жолдан қате жолға ауытқу болып табылады. Лианнаху юсилу илал азабил алим. Не себепті? Өйткені адамды, яғни тура жолдан ауытқитын болса, адамды азапқа апарып соқтырады. Уақат нәһә Аллаху ан залика хайсу қол. Алла Тағала бөлінуден біз тыйған, және Алла Тағала Құранда бізге бұйырып былай деп айтады: وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ. وَلَا تَكُونُوا, болмаңдар, кәлләзи, сондай, тафаррақу, бөлінгендер сияқты болмаңдар, уахталафу, және өзара ихтилафқа түскендер сияқты болмаңдар, мин баъди ма жаъахум байинат, оларға ақиқат келгеннен кейін барып бөлінгендерден болмаңдар деп Алла бізге ескертті. Қад сәбәтті фил ахбар ан набию мұхтар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам байланысты хабарлар келген. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: ман фарақа жамаатан қадра шибрин фақад хала рухбатаху ислам ан унуқихи. Кім деген жамағаттан бір шибр, яғни 5 сантиметр көлемінде бөлінетін болса, онда исламның доғасын мойнынан шығарып тастады деген мағына береді. Ядуллахи аля жамаа, Алла Тағаланың қолы жамағатпен бірге. Фаман шаза финнар, енді кім деген бөлінетін болса, ол тозақта бөлінеді деді. Яғни бөлінгенде бөрі жейді деген мағынада. Арғарай қаулуху динуллахи фиссамаи вал арди вахидун. Аспан мен жерде Аллахтың діні жалғыз, біреу. Ва хуа динул ислам, ол ислам діні. Кама қаулу Аллаху Тағала, Алла Тағала айтқан сияқты: инна дина индаллахил ислам, Аллахтың құзырында қабыл ететін дін бұл ислам діні. Ва қаула Тағала радиту лакум ислама динан, және сендерге ислам дінін разы қылдым. وذلك لأن أهل السماء والأرض من الملائكة والجن والإنس كلهم مكلفون بتوحيد الإيمان بالله بأسمائه وصفاته. Өйткені ذلك لأن أهل السماء والأرض, аспан мен жердің иелері, періштелер, жындар, адамдар, күллу, бәрі дейді, мукаллафун битаухидул иман, бәрі бұйырылған Алла Тағаланы жалғыздауға, дәріптеуге, әсмаихи ва сифат, және Алла Тағаланың есімдерінің сипаттарында. Отастиқу ма жа бихи әнбия, және пайғамбарлар келген нәрсемен растау. Бил мабда, яғни басталуы, Алла Тағала ең бірінші бастауы, жаратуы, уал мағад, және қайтадан қайтуы, қияметті растау. Ва залика уахидан ла яхталу фиhi ахаду минал мукаллафин. Осы нәрсе залика уахидан, осы нәрсе дейді, ла яхталу фиhi ахаду, ешкім бұған қарсы шықпайды, минал мукаллафин. Ва ла яқбалу хойра дин ислам мин ахадин, және ислам дінін басқалар ешкілерден қабыл етпейді.
Кама қойла Аллаху тағала, Алла тағала айтқан сияқты: "Ума яттаби ғойра ислами динен фала юқбала минху". Кімде-кім исламнан басқа діннің артынан еретін болса, оны ешқашан да қабыл етілмейді. Діні ешқашан да қабыл етілмейді. Фадалла аля анна асл дини хуа ислам. Осыны дәлел болады, діннің негізі ол ислам екендігіне. Уахид. Кама қойла Аллаху тағала, Алла тағала айтқан сияқты: "Инна дина индаллахи ислам". Аллах құзырында қабыл ететін дін ол ислам діні. Радайту лакум исламан динен. Және сендерге ислам дініне разы болдым. Ва хитоб бихи ли джамиғл мукаллафин. Осы жерде хитоб, яғни радайту лакум, сендерге разы болдым, бәрілеріңе ислам дінін. Ли джамиғл мукаллафин, бүкіл адамдарға айтылған. Әхлі самайл арты, аспан иелері болсын, жер иелері болсын. Фәлә яқталиф фи аслы дин. Олардың ешқайсы діннің негізінде ешқандай айырмашылық жоқ. Қаулуху хуа ай диналлахи байнал хулу ва тақсир. Аллахның діні арасында қатты ғулу, жоғары деген сөз, шектен шығып кету, тақсир, азғып қою. Аллахның діні екеуінің ортасында. Ай мутавасит байнахума, қатты шектен шығу мен қатты жеткізбей қоюдың екеуінің ортасында. لأن الميل إلى أحد طرفيه خروج عن الصراط المستقيم. Өйткені екеуінің біреусіне, яғни діннен қатты ұстанып шектен шығу, немесе дінді өте жеңіл ұстану адамды тура жолдан ауытқып жібереді. Ғулу хуа мужавазат аль-хад. Ғулу болатын болса, ол қойылған шекарадан тыс артық кетіп қалу. Ва тақсир хуа нузул анил хад. Ал тақсир болатын болса, жеткізбей қою, ол белгіленген деңгейде жеткізбей қою, одан аз істеп қою. Окулу минхума мазмум. Екеуі де датталған, яғни дінде қатты шектен шығып кетсең де ол сөгілген нәрсе. Дінде аз істеп қойсаң, яғни талап еткен деңгейден аз істеп қоятын болса, ол да сөгілген нәрсе. Ляннал абда лайса лахул тажауз амма хадда лаху маулаху. Өйткені пенденің Раббысы шектеп қойған шекарадан артық шығып кетуіне болмайды. Оля тақсира, және оларға азайтып қоймайды. Амма амараху ва залика динуллах. Және Алла тағаланың бұйырғаннан аз істеп қоя алмайды, және одан артық істеп қоя алмайды. Қаулуху байна ташбих ва таътил. Біздің дініміз байна ташбих, ұқсату, таътил, бұл сипаттарды жоққа шығарып тастау. Естеріңізде болса, Муртазили ғасыппен және Жабниге мужассимасы айтқан болатынбыз. Ташбих деген мужассимді Алла тағаланың кәдімгі жаратылысқа ұқсатып тастады. Таътил болатын болса, Алла тағаланың сипаттарын бәрін жоққа шығарып тастады. Ташбих мужассима соларға келетін болса, таътил бұлар Муртазили мектебі. Айтады: "Хуа анна ан-нусбита лиллахи та'ала на'удул джалал ва сифатул камал". Алла тағала бекітеміз дейді. Сипаттарды, джалал, ұлықтық сипаттарды, сифатар камал және кемелдік сипаттардың бәрін Алла тағалаға қатысып бекітеміз. Алама натақа бихил китабул азиз вал аthарул маруия ан наби алейхиссалам. Және пайғамбар Алла тағала қандай сипаттар лайық болса, кемел сипаттар болсын, джалал, ұлық сипаттар болсын, солардың бәрі Құранда және пайғамбар саллаллаху алейхи хадистерін келсе, оның бәрін бекітеміз. Мен ғойри ташбих кама хуа мазхабул мушаббих ва мужассима. Бірақ олардың бәрі бекіткен кезде Алла тағаланың бәрі денеге, затқа ұқсатпаймыз. Мужассима және мушаббихалар сияқты. Хайсу шаббаху холиқа би холқи. Олар, яғни мужассим, мушаббихлар Алла тағаланың жаратылысқа ұқсатып қойды. Біз ондай емеспіз. Ва хуа лайса камислихи шей. Алла тағала сияқты еш нәрсе жоқ. Уәлә таътил, және біз таътилға ұшырамаймыз. Кама хуа мазхаб муътазила, муътазила мектебі сияқты біз таътилға мүлдем ұшырамаймыз. Хатта олар таътил неде? Таътил деген сөз жоққа шығару деген сөз. Жоққа шығару, бір нәрсені құрту деген мағына береді. Хатта нафу аниллахи та'ала жамиъал сифати хақиқатан фағатталуху аннаха. Олар болатын болса, Алла тағаланың сипаттарын бәрін жоққа шығарды, Алла тағаланың бойынан сипаттарын бәрін алып тастады. Естеріңізде болса, кәләм сипатын жай өткенбіз. Иродан Алла тағалаға қатысып болмайды деп айтқанбыз. Кәләм өйткені әріптерден тұрады, әріп Алла тағала лайықты емес деп айтқанбыз. Содан кейін ирода ол шахуат, сол сияқты Алла тағала иродамен сипатталмайды дегенбіз. Және Алла тағала егер сіздер сияқты 8 сипатын бәрін бекіте берсек, онда Алла тағала біреу емес 8 тауып кетеді. Сендегі христиандардан да бетер арман болдыңдар деген сияқты сөздер айтқан болатынбыз, естеріңізде болса. Яғни таътил бұл Алла тағала сипаттан жоққа шығару. Ташбих ол Алла тағалаға
кез келген сипат бекіте бер. Біз екеуінің арасындамыз. Аламыз сипаттарды. Неге? Бірақ мушабилар сияқты бүкіл тікелей сыртқы формасын алмаймыз. Ал кімдер сияқты, муътазила сияқты бәрін жоққа шығарып тастамаймыз. Ары қарай айтады. Казалика динал байна джабри вал қадар. وهو طريقة أهل الحق حيث قالوا أفعل العباد من خير والشر بخلق الله تعالى وكسبهم. Енді жәбір және қадария. Жәбірия деген сөз біз бәріміз не дейді? Мәжбүрліміз айтатын адамдар. هو طريقة أهل الحق حيث قالوا أفعل العباد من خير والشر بخلق الله تعالى وكسبهم. Адамдардың бүкіл әрекеттерінің бәрі Алла Тағаланың жаратуымен, бірақ пенденің кәсіп етуімен болады. لا كما هو مذهب الجبرية حيث قال جبرية мектеп сияқты емес. Олар айтқан لا صنع للعبد في أفعالهم. Пенденің өз әрекетіне ешқандай араласа алмайды. بل هو مجبور على ذلك. Ал пенде бүкіл нәрсені істеуге мәжбүрлі. Ешқандай оның еркі жоқ деп айтқан. لا كما هو مذهب قدري حيث قالوا бірақ قدرية сияқты да емес. Олар айтқан أفعل العباد بخلقهم لا بصنع الله. Нелер жәбірия қадari мектеп айтқандай емес. Қадари мектеп айтады бүкіл іс-әрекетті пенде өзі жаратады. Алланың оған ешқандай араласа алмайды. Алла Тағала оған ешқандай қатысы жоқ деп айтады. Тағалаллаху ан залика улуан кабира. Алла Тағала бұл нәрсенің бәрінен ада. Казалика дин байнал амни уа яиси. Тура сол сияқты дін ол үміт ету, амандықта қалу және яис, және үміт үзудің арасында. Ай байнал хофи ва ража, яғни мағынасы қорқыныш пен үміт. Из фи амни мин анил ғиқаб зоннул аджил анху. Неге әмін дейді? Өйткені пенде мен Аллахтың азабынан амандықтамын, Алла Тағала мені азаптамайды дейтін болса, онда ол Алла Тағала мені азаптауға шамасы келмей қалады деген түсінік қалыптасуы мүмкін. Мухалафат нусус натиқатун бил ваид вал азаб шадид лифуджар ва ашрар кама хуа мазхаб ал мурджия хайсу қалу. Не себепті? Өйткені егер Алла Тағала мен қанша күнә істесем де Алла Тағала мені кешірмейді деп, Алла Тағала мені кешіреді деп ойлайтын болса, қанша күнә істесем де Алла Тағала мені кешіреді, Алла Тағала сондайға деп ойда жүретін болса, ол дұрыс емес. Не себепті? Өйткені Алла Тағала оны азаптауға шамасы келмейді деген мағына шығады. Және бұл көптеген Құран аятының мәтіндеріне тікелей қарама-қарсы шығу. Алла Тағала көптеген Құранда уағид, азаптаумен, жанатпен және бұзақыларға арнайған азап бар екенін ескертіп жатса, ал адам қанша күнә істесем де маған зиян етпейді десе, оны осынша Құран аяттарын бәрін жоққа шығарған болып табылады. Олар айтады, ла ядуру замбул ма иман. Иманмен бірге зиян ешқандай жаман іс зиян бермейді деп айтады. Иманмен бірге жаман істер, күнәлі істер зиян бермейді деп айтады. Вала ядхул ахадан мин муъминина нара. Және ешқандай да мұсылман адам, муъмин адам ешқайсы тозаққа кірмейді деген көзқарас айтады. Не себеп? Өйткені Алла Тағаланың ертең азаптамайды деген сенімдері басым болғандығы себепті. Уаказа фия иси ан рахматилла. Алла Тағала мерден үміт үзуде ол да қатерлі. Өйткені зоннар ажзағаны ғафуи. Алла Тағаланың кешіруге шамасы келмейді, кешіруге әлсіздік танытты деген көзқарас қалыптасуы мүмкін. Мухалафату нусус натиқа бил вағди ва шафағати ва ғафуи лил муъминин. Мухалафату нусус, өйткені Құранда келетін арнайы мәтіндерге Алла Тағала кешіреді, Алла Тағаланың шафағаты болады, Алла Тағала кеңшілік естіген аяттардың бәрін жоққа шығарған сияқты болады. Кама хуа мазхабул хавариж вал муътазила. Бұл мектеп хавариж және муътазила мектеп, солардың өкілдерінің көзқарастары осындай болған. Хайсу қол, олар айтты, ла янфаул иман бидунил амал. Амалсыз иман пайда бермейді деп айтады. Фалумата сахибул кабират била таубатин юхалладу финнар. Үлкен күнә иесі егер тәубесіз қайтыс болатын болса, ол тозақта мәңгі қалады деп айтқан. Уакила мазхабайд мухалиф лил китаб ва сунна. Екі мектепте, екі мазхабта Құранға және сүннетке қарама-қайшы. Аннал амма фақала Аллаху Тағала. Әмінге қалатын болсақ, яғни Алланың азабынан ешкім амандықта қалмайды. Фәлә яъман макраллахи илля қаумул хасирин. Алла Тағаланың айласынан, айлас деген кезде
бұл жерде не ауыспалы мағына, яғни алла тағала бәрін біледі деген мағына бар. Фәлә яъману макраллахи илля қаумул хасирун. Аллахтың айласынан ешкім амандықта қалмайды. Ешкім амандықта қалмайды. فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أما اليائس فقال الله تعالى إنه لا يئس من روح الله إلا القوم الكافرين. Алла Тағаланың бірінші аятта фәлә яъман, ешкім амандықта қалмайды, Алланың азабынан. Фәлә яъман макраллахи, амандықта болмайды, илля қаумул хасирун, тек қана қасіретке ұшыраған қауымдар ғана солар дейді. Екіншісі иннаху ла яису мин раухиллахи илля қаумул кафирун. Алла Тағаланың мейірімінен үміт үзетін тек қана кәпір қауымдар. Осынан фихи кафир, осыған байланысты аяттар өте көп келген. Олай болатын болса, біз дініміз осы. Тәшбих пен тағтилдің ортасы, ғулу мен тақсирдің ортасы. Осылайша осы дінімізге қатысты және басқа жамағаттармен қатысты айырмашылықтарды осы жерде біліп алдық. Ертең Құдай қаласа бізде соңғы сабақ, сонымен иншалла кітапты түгел бітірген болып есептелеміз. Ахир дауана алхамдулиллахи раббил аламин.